ал қызылорда облысында қорқыт және олы дала сазы атты халықаралық фольклорлық музыкалық өнер фестивалі өтті шараны облыс әкімдігімен түрксай халықаралық ұйымы бірлесе қолға алған осымен ші мәрте ұйымдастырылған фестивальге жүз елуге жуық түркітанушы ғалым мен өнерпаздар қатысты Қорқытата мұралары түркі жұртының ортақ қазынасы бұл ғылыми ортада дәлелденген тұжырым демек құндылықты құнттау да бірлесе атқарар іс осы негізде халықаралық фестиваль аясында ғылыми теориялық конференция өтті белгілі фольклор танушы ғалымдардың басын қосқан жиында Қорқытата кітабының жаңа нұсқасы таныстырылды ирандық кітап коллекционері вели Мухаммед ходжа құнды қазынаны тегерандағы ескі кітапханадан кездейсоқ тауып алған Қорқтата кітабын мен ираннан таптым қорқыт кітабын мен ираннан таптым көне түркі шағатай тілін жазылған әуелгіде ешкім қандай кітап екенін дөп басып білмеді кейін түрік неміс ғалымдары бірлесе зерттеп эпостың жаңа нұсқасы екенін дәлелдеді бұл ізденісіміз ғылыми ортаға сыр топырағындағы конференцияда таныстырылғанына ризамын осылайша рухани алтын көмбенің жаңа парағы ашылды бұл түбі бір түркі тілдес ел ғалымдарының бірлесе атқарған ісі өрелі өнерпаздар да олжасз емес фестивальге тоғыз елден отызға жуық әнші жыршы мен түрлі аспап үнімен ұлы дала рухын сездірген орындаушылар қатысты халықаралық өнер фестивалінің жабылу салтанаты қорқыт ата мемориалдық кешенінде өтті тоғы жылдың торабындағы киелі орын жаңғырту жұмыстарынан кейін жаңаша кейіпке кейінген. жүздеген жұрауды жүзіктеп ұңжылдық жылдық тоғысқан өлке шайырлар мұрасымен өміршең кеште бағыздан бастау алған ұлттық өнердің асыл жауқарлары шырқалды ел қанат Махамбет, қазақстан ұлттық телернасы.